Бүгінгі мұсылман әпке қарындастарымыздың, аналарымыздың хижап киюін олар арабтарға еліктеп жатыр деп баға береді. Бұған не айтар едіңіз? Исламдағы бүкіл бұйрықтар бұл мұсылмандардың барлығына ортақ құндылық. Бұл еліктеуге жатпайды. Хижапты мода менен ол еліктеу деп қарастырмаймыз. Мұсылман әйелдеріне арналған дүкендерге кіретін болсақ, ол жерде расында да Мысырдан, Сириядан, араб елдерінен сол елдегі хижаптың үлгілерін ғана таба аласыз. Өзіміздің отандық тігілген киімдер жоқтың қасы десек те болады. Қарындастарымызды түсінуге болады. Еліктеу емес, бәлкім таппағандықтан мүмкін киіп жүрген шығар. Егер табылса, әрине өзімізден өндірілген киімдерді киіп жүретін болса, әрине онда біз еліктеушілік деп баға бермес едік оған. Сондықтан да Бұхара халқы да түсінуге болады. Қарындастарымыздың мәселен осылай киім киісіне қарап, жағдай солай баға беруінің өзі. Мәселен біздің осы 70 жыл бұрынғы дәуірге қайта оралатын болсақ, онда біздің әжелеріміздің, аналарымыздың әр аймақтың өзіне сай, өзінің климатына, ауа райына қолайлы етіп киген кимешектерін тарихтан көруге болады. Ата-бабамыз жаңа хиджаппен өмір сүрген. Біз егер өзіміздің жағы қарындастарымызға отандық үлгідегі оюменен, нақыштармен, ұлттық құндылықтармен өрнектелген киімдер ұсынатын болсақ, әрине киер еді. Ал ол уақытта біз онда басқаша айтар едік оған.